Халықтық IPO – бұл өндіріске салынған инвестиция және табыс көзі. Құнды қағыздарға қаржы салу арқылы қомақты қаражат табуға болады. Қор нарығында брокерлік жұмысымен танымал Freedom Finance компаниясы отандық өндіріске инвестиция салуға халықтық IPO жариялап отыр. Бұл жолы Шығыс Қазақстан облысындағы Мақсұт мыс никель кен орнын игерумен шұғылданатын Баст акционерлік қоғамының акциялары сатылымға шығарылмақ. Бірден айта кетейік, бұл IPO Самұрық-Қазына әл-ауқат қорына қарасты компанияларға жарияланған IPO-дан бөлек. Бастаманы Freedom Finance компаниясы жариялап отыр, ал ұсынылып отырған акция иесі Баст компаниясына келер болсақ, бұл мекеме 2007 жылдан бері мыс никель кен орнын игерумен шұғылданады. Бір тонна мыстың бағасы 5832 доллар тұрады. Шамамен айтқанда, әрине ол уақыт өте қымбаттап жатыр. Өйткені Африка мемлекеттеріне, жаңа Замбия атап өткен Конго мемлекеттері мыс өндіруші, оларда қазір мысты бұрынғыдай темпте өндіріп жатқан жоқ қарқында. Яғни және өзіміздің көршілес Норильск никель тағы да көптен компаниялар, олар да бұрынғы қарқын баяулатқан. Өйткені сұраныс көп болғанымен олар өткізе алмайды. Өйткені білесіздер, санкция болып жатыр көршілес мемлекеттерде. Freedom Finance компаниясы Бас акционерлік қоғамының акцияларын сатылымға шығару арқылы кәсіпорын жұмысын жандандырмақ ниетте. Бұл үшін кен өндіретін кәсіпорынның 50% акциясы сатылымға шығарылды. Енді бұның біз ойлаймыз орта потенциалы 40% бір жылға шаққандағы. Біз келешек ойлаймыз, бұл акцияның құны 29 мыңға жетеді деп. Өйткені бұл стартап проект, яғни енді тәте басып келе жатқан компания, келешегі өте жоғары. Өйткені сұранысқа ие, енді ғана құрылып келе жатыр, барлығы дайын массовый производство шығаруға. Барлық жағдай жасаған, географиялық орналасқан жерде өте тиімді. Наурыздың 31-нен бастап сатылуға шығатын акциялар саны шектеулі, бар болғаны 18450 дана. Бір акцияның құны 19843 21827 теңге аралығында. Нұрмахан Кенжехан, Али Мәлік, Олжас Байтуф, оңтүстік ақпарат.